Түркістан облысындағы жанар жағармай мен сұйытылған газ тапшылығы дихандарды да әбден тығырыққа тіреді. Шаруалар өнімдерін жинап болған кезде экспортқа шығара алмай отыр. Мәселен, қазір бірнеше ауданда газ да жанармай да жоқ. Болған күннің өзінде бағасы 200-300 теңгеге бірақ жеткен. Тілшіміз Айнұр Ақпаева аймақтағы жағдайды баяндайды. Қауының бәрі пісіп кеткен, өтіп кетті, пісіп жүр. Мына жерде үйі батырмыз бәрі мусор болып. Бұл Түркістан облысының Жетісай ауданынан түсірілген көрініс. Ерте көктемнен қауын егіп еңбектенген дихандар енді жинаған өнімдерін басқа қалаларға жеткізе алмай шығынға батуда. Талас, соляркаға да, бензинге де талас. Солярканың бағасы 300 теңге. Экспортқа шығарылатын қауындар осылайша жерде жатыр. Жанар жағармай бірер күнде жеткізілмесе, ала жаз егін еккен диханның еңбегі еш кететін түрі бар. Газ жоқ, бензин жоқ. Дихандарын дарбызарын артылғанды машинаны газелдерін сату көріп, ек күні бір түрі үшілді. Дәл осында жағдай көршілес Мақтарал мен Шардара аудандарында да қалыптасып отыр. Нағыз керек кезінде дизель отынын дихандар ақшаға таппай жүр. Жағдай ұшыққан соң бүгін өңірде шұғыл жиын өтті. Жауаптылар дизель отыны мен бензин проблемасы алдағы бір аптада шешіледі деп уәде етті. Алайда дихандар үшін бір апта тым ұзақ уақыт. Бір аптаны күте алмаймыз оны. Бір күн, екі күнде шешілетін, шешілу керек бұл мәселе. Өйткені бір аптада қанша қауын, қанша дарбыз ағып кетеді ертең жарылып. Бұл мәселе талқыланып, шаруалардың проблемасы назарға алынды. Өз тарапымыздан Атамекен кәсіпкерлік палатасы біз энергетика министрлігіне ұсыныс жолдаймыз. Бір апта емес, тез арада шешу жөнінде. Шаруалар жанар жағармай мәселесі шешілген жағдайда алдымен ірі операторларға емес, ауыл ішіндегі ұсақ газ қою бекеттеріне берілсе дейді. Дизельдің тапшылығынан қазір алыс жолға жүретін көліктерде бағаны екесе шарықтатып жіберген. Айнұр Ақпаева, Қуан Шабуов, Қазақстан ұлттық арнасы, Түркістан облысынан.